Осы тақырыпты ары қарай студиямызға келген қонағымыз саясаткер Дос Көшіммен өрбітсек. Қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Біздің елде ұшумен репутациясы бұзылып, орнынан кеткен шенеуніктер неге қайта бір жарты жыл, бір жыл өткеннен кейін қайтадан қызметке тағайындалады? Неге билік репутациясы кіршіксіз адамдарды іздемейді? Енді бұның бірнеше себебі болуы мүмкін де. Ең бірінші себебі біз сол бұрынғы кеңес үкіметіндегідей биліктің тағайындалуы, жасалуының бәрі сол күйінше қалды. Ол уақытта бардым. Мысалы, сен бір ауданның атқарушы билігінің бірдеме болып ұсталып қалсаң, онда сен келесі ауданға барып ауданның басшысы боласың. Біріне-бірін жібереді де, әңгіме абоймаға түсу дейді ғой. Сол абоймаға түстің бе, сен басшы болып туғаннан кейін басшы болып өлуің керек деген мәселе. Бұл биліктің тұжырымы сол күйінше әлі күнге дейін қалды. Екінші, жаңа өзің айтып жатсың ғой, ұшудың себептерінен кеткен адамдар деп. Ол ұшудың себептерінен кетті, бірақ біз одан неліктен сол кісіні сол қызметтен алып тастады жоғары тұрған, оны мен өзім естіген жоқпын. Мысалы, президент біреулерді алып тастаса, әкімдер болсын, қаланың ауданы әкімдері болсын, міндетті түрде жазу керек те, неліктен алып тасталған? Бізде ол жоқ. Қысқасы, естірте үкімет бар да, халыққа естіртетін үкімет жоқ. Төтенше жағдайдың алдын алмаған үшін, өз жұмысын тиісті деңгейде атқара алмаған үшін шеттетілген басшылардың мемлекеттік қызметте қайта мансап қуамын деген үмітін үзу керек пе? Бізде кадрлер қалай тағайындалу керек? Сенің жаңағы сұрағың маған ой салып жатыр да, менің ойымша адамдардың өзінде өзіне деген бағасы болу керек. Жаңағыдай болып кетті ме, жаңағы Досаевтарды айтып жатсыз. Олар келешекте оған қызмет ұсынған уақытта айту керек. Кешіріңіз, мен осындай қателік жіберіп едім өзінің алдындағы қызметімде. Иә, мүмкін мойындаған жоқ шығармын, иә, мүмкін сіз сол үшін шығарған жоқ шығарсыз, бірақ мен оған баруға құқым жоқ. Әңгіме бір моральдық тұрғыдағы жауаптылық әрбір азаматта, қызмет істейтін азаматта болу керек та, моральдық тұрғыда. Құдайдың алдында мен осылай жауап беремін деген нәрсе. Ал егер ол содан кейін барып қайталап келсе, менің ойымша кінәнің бастысы өзінде де, сол адам бармауы керек еді. Иә, оны жоғарыдағылар қояды, себебі не деймін, жаңағы абоймаға кірген адамдар бірін бірін жақсы таниды, олар бірін бірін сенеді, бірін бірін қолдайды, бірін бірін қолпаштайды. Жаңағы мен айтқандай кішкентай корпорация, бұлар белгілі бір топ, сондықтан бұлар бірін бірін еш уақытта көздерін шығуы мүмкін, бірақ өлтірмейді. Жақсы, рахмет пікіріңізге. Студиямызда қонақта болған саясаткер Дос Көшім.